Бәрекелді қымбатты көрермен, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық халық аспаптар оркестрі алдарыңызда өнер көрсетті. Бас дирижері Абылай Тілепберген. Қазір ғана тыңдағандарыңыз түркештің күйі көңіл ашар. Енді осындай өнер ұжымы студиямызға келіп отырғаннан кейін күй атасы Құрманғазының күйі Сарыарқаны қалайша сұрамаймыз. Жұп болсын деп өздеріңізден Сарыарқа күйін сұрайықшы. Келді. Қымбатты көрермен, рухымызды асқақтатып, айбынымызды асыратын қандай керемет туындыны тыңдадыңыздар. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық халық аспаптар оркестрі бүгін біздің студиямызда қонақта бас дирижері Абылай Тілепберген. Абылай, келіңіз, төрлетіңіз. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты Абылай бізде және осы оркестрдің директоры Медет Ермекқалиұлы мәдениет саласының үздігі бүгін біздің студиямызда қонақта. Тағы да қош келдіңіздер, қайырлы таң. Рахмет. Қайырлы таң, рахмет. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Бүгін біздің студиямызда енді осындай құрамдағы оркестр өте кем құрамда, осыншама адам қымбатты көрермен тікелей эфирде сіздердің алдарыңызда өнер көрсетті. Бұл бір эксклюзив деп айтсақ ешқандай артығы болмас. Сарыарқа күйі осымен нешінші рет орындалып отыр, Абылай мырза? Енді 1934 жылы оркестр құрылды. Сарыарқа деген өзі кең ұғым ғой. Күй атасы Құрманғазының күйі. Енді бұл күйдің өзі осы оркестрді көп биіктерге жетеледі. Сол 34 жылдан бері құрылғаннан бастап әр концертте Сарыарқа күйі орындалып келе жатыр. Біз шамамен деп есептедік, 10,000 рет орындалған шығар бүгін. Тамаша. 10,000 рет орындалды қымбатты көрермен Сарыарқа күйі алдарыңызда. Медет Ермекқалиұлы, сонау 1934 жылы бар болғаны 11 домбырашымен құрылған Құрманғазы оркестрі бүгін мінекей осындай бір үлкен белеске жетіп отыр. 90 жылдық мерейтой. Осы мерейтойға байланысты қандай іс-шаралар, жұмыстар қолға алынып жатыр? Рахмет сұрағыңызға. Биыл Құрманғазы оркестрінде үлкен мерейтой, 90 жыл. Енді әлемнің 80-ден астам мемлекеттерінде болған, қазақтың інжу маржанына айналған, қазақтың күйін насихаттап жүрген, әлемге барып осы әлемнің барлық елдерінде қазақтың күйін, мынау Сарыарқа деген жаңа айтып отырсыз ғой, Сарыарқа бұл Құрманғазы оркестрінің паспортына айналған күй. Сондықтан біздің биылғы үлкен жоспарымыз енді 90 жылдықтың аясында өтетін мынау 16 мамырда Республика сарайында осы үлкен Алматы қаласында үлкен Құрманғазы оркестрінің ең үлкен концерті болмақ. Және 30 қазанда Астана қаласында орталық концерт залында Құрманғазы оркестрінің жеке шығармашылық кеші сол 90 жылдықтың аясында болатын. Одан енді одан ары қарай осы Қазақстанның ішіндегі жалпы 90 жылдыққа байланысты турне және биылғы біздің жоспарлап отырған екі гастрольіміз Қазақстанның ішінде бұл Қарағанды облысы және Қостанай облыстарында оның ішінде ауылдары, аудандарын аралаймыз. Енді өздеріңіз білесіздер, жалпы жылына 2 рет болмаса 3 рет Құрманғазы оркестрі шетелдерге шығады. Оның енді биылғы біздің жоспарымыз мына Түркменстан мемлекетінде Құрманғазы оркестрінің концерттік
гастроль жоспарлануда. Энди болган барлыгына 90 жылдыкка да осы гастрольдерге да колдоо билдирип жаткан Казакстан Республикасынын маданият жана акпарат министрлиги экенин өздөрүңүз билесиздер. Министрлигке үлкен рахмет. Осы 90 жылдыктын аясында үлкен жоспарларыбыз бар. Дәл осы оркестрдің негізін қалап, оркестрді құрған Ахмет Жұбанов екенін атап өтуіміз керек. Сол кезден осы күнге дейінгі бас дирижерлерді бір еске түсіріп өтсек, Абылай мырза. Ең алғашқы құрушысы, ең алғашқы жетекшісі, көркемдік жетекшісі дирижер ол Ахмет Жұбанов. Бұдан кейінгі енді айта өту керек, аты аталмай жатқан дирижерлер де бар. Мысалы, Мәлік Жаппасбаев, Жаппас Қаланбаев деген ұлы біздің дарынды орындаушыларымыз болды, көптеген дирижерлеріміз. Бірақ бұдан кейінгі енді ұлы тұлғаларымыз Шамған Қажығалиев, Алдабергей Мырзабек, Айтқали Жайымов, кейін кездері мына соңына дейін Арман Жүдебаев деген сияқты үлкен-үлкен елге белгілі дирижерлеріміз болды. Енді соңында осы биыл 5-ші жыл өзім жасап келе жатқанмын бас дирижер болып, енді сонау ақаннан бері келе жатқан ұлы тұлғалардың ізін жалғастыру оңай емес. Жауапкершілік өте жоғары. Сондықтан солардың, олардың жүрген ізімен бізде байқап, іздерін басып, осындай дүниелер жасауға тырысамыз. Үлкен аға буын өкілдері салып кеткен сара жолмен келе жатырмыз дейсіз ғой. Дегенмен бүгінгі жастардың да талап тілегін ескеріп жатырсыздар, иә? Репертуарды құрау барысында. Осы жағынан айтып өтсеңіз. Енді заман талабына сай біз әрдайым Құрманғазы оркестрінің концерті репертуары сан алуан. Енді негізгі біздің репертуарымыз ол күй болғандықтан әрине күйден көптеп беріп тұрамыз. Дегенмен де енді жан жақты насихаттау ретінде ұлттық өнерді. Кей-кейде біз әлемдік хиттерден, әлемдік музыкалардан, классикалық концерттерден түрлі-түрлі жанрларда біз беріп тұратын концерттеріміз бар. Оған бір дәлел, мысалы оркестр түні деген сияқты жобамыз бар. Жаңа жылдық жобаларымыз бар, наурызға арналған жобаларымыз бар. Әр түрлі тақырыпқа сай біз шама келгенше кеңінен насихаттап тұрамыз. Классикалық кеш. Иә, классикалық кештеріміз бар. Оркестр түні жобасы деп айтып қалдыңыз. Дәл осы жобаның аясында арасында да кейінгі бүгін жастардың осы сіздерге деген қызығушылығы ерекше арта түсті. Осы жобаның бір концепциясы жайында айтып өтіңізші. Енді оркестр түні болғандықтан ат айтып тұрғандай ол бірінші түнде болады. Кеште болады. Екіншіден бұның негізгі репертуары әлемдік классикалық шығармалардан және де басқа да түрлі жанрлардан, поп музыкалардан да болуы мүмкін құралады. Енді соның арасында дегенмен де барлық репертуар біз тек қана поп музыка деп айта алмаймыз. Соның арасында біз міндетті түрде күйлерді де арасына салып насихаттап тұрамыз. Себебі біздің күйімізде де жаңағы айтқан орындалған сарыарқа күйінің өзінде де әлем түкпір-түкпірінде орындалып жүр. Осы барысында, концерт барысында көптеген жастарымыз келеді, көрермендеріміз келеді. Соның арқасында күйлерімізді де танылмай жатқан жоқ емес, бірақ кеңінен насихатталып, тереңірек насихатталып танылып жатыр. Концерттеріңіз, әсіресе осы түнде өтетін концерттеріңіз ерекше бір аншлагпен толы, көрермен толы залдың аясында өтеді. Бұл енді көрерменнің сіздерге деген ерекше ықыласының, махаббатының белгісі деп білеміз. Жалпы осындай қызығушылықтың туындауына не түрткі болды деп ойлайсыз, Медет Ермекқалиұлы? Енді осы оркестр түні жобасы бұл осы соңғы 5 жылда қайталанып, жылына бір ақ рет беріледі өзі Алматы қаласында. Бұл жалпы облыстарда берілген жоқ, тек қана Алматы қаласында беріліп жатыр. Құрманғазы оркестрінің өзінің ғимаратында Абылай хан 83-те. Осы жылдағы ерекшелік, өткен жылдағы ерекшелік біздер осы оркестр түнін 2 күн қатар берген болатынбыз. Енді мына оркестрдің сайты бар, жалпы әлеуметтік желілерде осы оркестр түнін жалпы жастарымыз көп сұрайды. Биылғы қазір Абылай бар, біздің дирижерлерімізбен жоспарланып мынау жақын облыстарымызға, Шығыс Қазақстан облысы Шымкентке, болмаса мынау Таразға деген сияқты осы оркестр түнін. Одан кейін жаңа айта кететін, қазір мынау бұрынғы конгресс холл, қазіргі Астанадағы филармониямыздың залыменен келісіп жатырмыз. Жаңа айттым ғой, оркестр қазан айының 30 күні концертіміз, содан кейін енді соны суыттай, сол Астанаға да осы оркестр түнін берсек пе деген планымыз бар. Иә, дегенмен де көрермендердің пікірлері өте сондай жылы, лебіздері өте көп. Бұрын тек қана күй болсын, қандай репертуар болсын, біздің оркестріміздің концертіне келіп жүрген тұрақты көрерменнің өзі
her daim konsert üstünde tan kalıp, sonday bir jana dem alıp, jana lev alıp, keremet kümül küyde kaytatın. Al endi osunday jobalar arqılı Kazak'tın aspaptarımen türlü-türlü janardağı şarmalarda oynağın kezde, tartıqan kezde, orındağın kezde bunların ıqılasları, kızıqışlıkları odan arta tüsü de baytuğa bulat. Pikirlerinden, lebizlerinden biz baykap jürgenimiz olsun. Şalpı, ұлттық музыканың кейінгі жылдары көпшілік арасына, енді көпшіліктің жүрегінің төрінен орын алғанын аңғаруымызға болады. Өйткені қызығушылардың қатары көбейіп келе жатыр. Бұл әрине үлкен бір жақсылықтың нышаны. Сонау 1934 жылы небәрі 11-11-аштан құралған оркестрдің құрамында бүгінгі таңда қанша өнерпаз бар? Бір ұжымға тоқталып өтсеңіздер. Ұжымда 80-нен аса әртіс қызмет етеді. 3 дирижерimiz бар. Бұдан бөлек әкімшілік бөлім бар, жұмыс жасайтын бұл сахнаның ішінде және де сахнаның сыртында өнер көрсететін, қызмет жасайтын әртістеріміз, қызметкерлеріміз бар. Соның көбісі енді үлкен буымыз бар, бірақ орта буын және де көбісі қазір жастар легіде, Құдайға шүкір бар. Енді әсіресе жастарды біз қазір алып жұмысқа енді әр орындаушының арманы ғой, Құрманғазы оркестрі дейтін, қол жете бермейтін сондай керемет өте ұлы ұжым. Бұл жерге келген адам өзінің бір осы оркестрдің өзінің бұрыннан келе жатқан дағдылы қалыптасқан тәрбиесі бар, дәстүрі бар. Осы ұжымға сіңісіп, үлкенге құрмет, кішіге ізет деген ең басты қағидамыз бар. Және де ең бірінші орындаушылығына да әрине қараймыз. Осындай керемет-керемет әртістеріміз ұжымда қызмет етеді. Өзіңіз бас дирижерсіз, одан бөлек тағы да дирижерлар қызмет атқарады дедіңіз. Есімдерін айтып өтсеңіз болады. Одан бөлек атқаратын Қазақстан Республикасының өнер қайраткері, мәдениет өнер қайраткері Жексен Айсын дейтін дирижеріміз және де өте жақсы бұл дирижердің оркестрге мына партитура жазатын өнері болады. Көп-көп адам жаза бермейді ондай нәрсені. Осында Жексен Айсын дейтін ағамыз қызмет етеді. Және де ұлы Шамбон қажаға дейді бейтін ұлы дирижеріміздің жаңа жоғарда айтып өткен, соның ұлы Нарын қажаға дейдейтін жас дирижеріміз қызмет етеді. Осы үш дирижер болып, қазір өзара бөлісіп жұмыс жасаймыз. Қазір осы дирижерлар құрамы болып, сіздер түрлі шығармаларды, партитураларды жазып жатқандарыңыздан хабардармыз. Осы жағынан бір айтып өтсеңіз, қалай толықтырып жатырсыздар репертуарды? Әрбір дирижер ең біріншіден дирижерлағаннан бөлек бұл партитураға түсіріп білу керек, сондай қабілеті болу керек. Есте сақтаудан бөлек енді әртүрлі критерийлері бар ғой. Ал біз репертуарды әрдайым жаңартып тұрамыз. Мысалы, қазіргі таңда Құрманғазы оркестрінде 5000-нан астам партитуралар, шығармалар жинағы бар. Қателеспесем, ай сайын біз 5-6 тіпті кейбір кезде одан да көп жаңа шығармалар біздің репертуарымызға еніп отырады, соны орындауға, концерттерде орындауға тырысып тұрамыз. Дегенмен де көптен бері біздің бұрынғы буын өкілдерінің жазып кеткен дүниелері бар. Өкінішке орай шаң басып, көп жағдайда орындалмай қалатын да кездер болады. Соны біз әрбір концерттерде жаңағы жаңғыртып отырамыз. Соның бірі алдағы уақытта өтетін 25-ші қаңтар күні өтетін біздің Қазақстан Республикасының композиторларының шығармаларынан болатын концертте осы көптен бері орындалмай жүрген шығармалар болады. Қымбатты көрермен, сәлден кейін Жанбота Тұяқбаевтың шығармасы Атамекен әнінің ерекше өңделген нұсқасын сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Оны өңдеген Абылай Тілепберген екенін атап өтуіміз керек. Жалпы осындай танымал туындыларды, шығармаларды өзгеше бір өңдеуде көрермен назарына ұсыну ол да бір үлкен еңбекті талап ететіні мәлім. Партитура деп отырмыз, бұл екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние. Қандай қиындықтар бар осындай шығарма жасаудың? Ең басты қиындық ол әр аспаптың дыбыс мүмкіншілігін, диапазон мүмкіншілігін білу. Бұдан кейін барып оны біле тұрған жағдайдың өзінде де оны орындаушылық деңгейін сол аспаптың сол орындаушылық деңгейге сол нәрсеге берілген шығарма немесе күй сол аспапқа жарасады ма әлде жараспайды ма, соны ести білу қабілеті іштей. Енді сол дирижердің ең басты міндеттерінің бірі ғой әр аспапты жете жақсы білу мүмкіндігін. Соған байланысты партитура ноталар жазылады.
Медет Ермекқалиұлы, жалпы сізге осы үлкен ұжымның басшысы ретінде түрлі эксперименттерге барғанды жөн көретініңізді біз білеміз. Осы тұрғыдан алған кезде алдағы уақытта тағы да қандай бір шығармашылық ізденістермен көрермендеріңізді қуантпақсыздар. Қандай эксперименттерді күтеміз біз Құрманғазы оркестрінен? Ол енді мынау жаңа 90 жылдық тарихы бар оркестрменен ондай эксперимент жасау өте біріншіден үлкендердің сөзі бар. Басқаша да біздер мынау тек қана жаңа оркестр түн емес, біздер саундтректерден де концерт береміз. Бұл ат оркестр болғаннан кейін осы біздер Алматыдағы мынау Құрманғазы оркестр бастағаннан кейін басқа облыстарда да саундтректер, концерттер болған. Осының барлығы мынау қазақ оркестрлерімен жасалып жатқан эксперименттер деп айтуға болады. Енді жаңа репертуар мәселесін айтып жатсыздар. Биылғы жылы біздің репертуарымызға бір жылда біздер 47 жаңа шығарма енгізген болатынбыз. Жалпы сондай жылға 50-ге таман 40-тан астам шығармалар біздің репертуарымызға еніп тұрады. Одан кейін қазіргі қазақ композиторларының ішінде мынау Айтқали Жайымов бар, Ермұрат Түсенов ағаларымыз, қазір Арман Жайым деген жақсы мына қазақ өнерінен жазып жүрген композиторларымыздан осындай 90 жылдыққа байланысты қазір Абылаймен бірге ұсыныстар тастап жатырмыз. Мына Құрманғазы оркестріне сол композиторларымыз 90 жылдықтың аясында бізге жаңадан бір шығармалар жазып берсе деген ұсыныстар. Тамаша, керемет. Ал енді қымбатты көрермен, бір емес екі күйді сіздер Құрманғазы оркестрінің орындауында тыңдадыңыздар. Енді ергезек үшке дейін деп тағы да өздеріңізге қолқа салғалы отырмыз. Атамекен шығармасы Жанбота Тұяқбаевтың әні, бұны барша қазақ жақсы білетін туынды екенін атап өтуіміз керек. Бұны енді ерекше өңдеуде қазір сіздер тыңдай аласыздар қымбатты көрермен. Қандай үлгі деп айтқан дұрыс болады? Қалай сауаттырақ болады? Енді бұл шығарма негізінен жеке баян аспабына симфониялық оркестрге түсірілген болатын. Бұны атап айту керек. Еңбектің авторын ол Данияр Біржапарақов дейтін азамат болу керек, қателеспесем. Енді сол шығарманы естіп мен жалғыз баянға ғана қимадым. Бүкіл осы қазақ оркестрінің аспаптарына әр жерде әркім өзінше сарнайтын болса деп ойымен түсірілген. Енді осы қазақ оркестріне өңдеп түсірген өзім болатынмын. Бұл орындауды жалпы стиль, мына танго стилінің барысында түсірілген. Жақсы, енді тыңдап көресіздер. Олай болса, тыңдайық. Өзіңізді сахнаға шақырамыз. Қымбатты көрермен, Жанбота Тұяқбаевтың шығармасы Атамекен оркестрге өңдеген Абылай Тілепберген орындайтын Құрманғазы атындағы қазақ ұлттық халық аспаптар оркестрі. Thank you.
Қымбатты көрермен, алдарыңызда өнер көрсеткен Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық халық аспаптар оркестрі ұжымға көп-көп рахмет, зор алғысымызды білдіреміз.